тарафқа айлансам, қайда бақсам, сені көрем, көңілімні сен аласың. Ят иллерде олсанда, зорлықсанда, саф өскенсің, кенеде саф қаласың. Мынашу Мемет Севдиярның шиырының сатырларында Қырымның саф авасы, вехош табиаты, айыр бір усталықнен тасвир етілген. Мераба, урметлетелі серджілеріміз, бүгін ісе тарих зері программасы тамам бойле хош табиатлы бір ерде ерлешкен Құрман районының коммунары койын дедір. Коммунары Бухырымның шарқында Құрман районында ерлешкен койдыр. Койның дені сатқындан үксеклігі ісе 41 метрні теш көлетмекте. Койге қомшы деп Клепинина, яне Ташлы Қыпчақ те Калинина көйлері сайылалар. Район меркезіне же 14 километр месафе бар екен. Анда да ән яқын урожайны дөмірел станциясы ерлеше. Аңлағанымыз кібі көйге әм автобуснен, әмді электропоизнен келіп чықмақ мүмкін олыр. Көйге кетерек, учсыз бұжақсыз, ватанымызның айрете қалдырыжы манзараларыны сейір етмек мүмкінді. Русия немселері энциклопедик лұғатында раскелген мәліматларға көре, немсе Анновка көйі, яне шымдықы коммунары көйі, 19-ші ғасырның 2-ші ярысында менонит немселерінен тешкілі олған екен. Шукой ақында ілк мәлімат 1900 сенесі Таврия губерниясының қатыра дефтерінде раскеле. Шукайдыларға көре, о вақыт көйді 103 кіші яшай еді. Қырымның ірі топрақ сайбы, тамам шу вақыт 210 ері Люстихке айыт олған еді. 1902 сенесі Таврия губерниясының қатыра дефтерінде ісе көйде 26 азбарда 116 кіші яшағаны қайт етілген. 1915 сенесі Орқапы уездінің Александров волостінің Анновка көйінде, яне шындықы коммунары көйінде 17 азбарда 95 немсе әйәлісі яшады. 1941 сенесі, яне ұлы жанжынғы башлағанынен Қырым немселері Ставрополге, Сибирге ве Қазақстанға сүргін етілген еділер. Бөйле етіп Анновка көй сәкенлері де Озевчүклерінден чықарылған еді. Бұл көй бек яқшы, бек бай колхоз еді. Әрбір ши бар еді. Балалар мектепке бардылар, не портфельге барға чық берділер. О вақытта біз шашып қалдық. Яқшы, көйіміз яқшы. Берекетлі колхоз еді, бек берекетлі еді. Әрбір шиымыз етерлі еді. Бір қиыншылық, ачылық чекмедік. Бет. Айлық бермеділер 10 ел. Ну, ашамаға ашымыз бар еді дегенде. А шай яшадық, ярымай түш көрмедік дегенде. Акимаға 1953 сенесі, 1944 сенесі оның ана бабалары өз қорандасы іле сүргін әділген ерде Сырдария вилайетінде ерлешкен Малик совхозында дүниеге келе. Шу ерде Ақтем би 19 ел девамында трактор жолып чалышты. Ұлым айтты телефонда бір жылдан соң, бабам әпшені сатыңыз да Қырымға көшіп келіңіз, керекшелеріңізді алыңыз, алған шелеріңізді, сумкалармен келіңіз деп айтты. Сонда самолетқа мініп, үшеміз ішіп келдік бияққа. Біздің күтіп алдылар Симферополде, аэропортта. Сонда шы неге неттік, Ешіл адаға неге неттік, Ақмешітке. Сенімі Горбалдысан қатына қайным яшайды рәметлі, оның енді тоқтадық. Коммунары көйінде де Акимаға себепсіз келмеген екен. Шу көйіні Аким Эфенді мерақлы бір шиге бақып, сайлаған екен. Мен ояқта, біздің савқозда газ бар едім, природный газ. Шын үшін мен газлы қыдырдым. Октябрьске бардым, газ еқ.
Бақсарайға бардым, газ жоқ жерге бардым. Көп жерге бардым, Каминкаға бардым. Жоқ газ. Шу газды қыдырдым мен. Шыншым бірін алып, бері тоқтадым. Қырымның Шу қысымында, яғни Құрман районының бұтын ерлерінде берекетлі қара топырақ чоқтыр. Тамам Шу районға авдет олынған халқымызның векілері Шу берекетлі топырақларда ер үшлерінен ве айван асыравчылығынен оғыраша еділер. Халқымызның тамам Шу ішлері Қырымда аяққа тұрмақ, ве мұнда яны аят құрмақ үчін ярдым етті. Ақтемаға да Шу вақытлары айлесіні қорчалады. Алдын мал тұстайдым мен. Сиырлар бар еді, бұзаулар бар еді. Оларын әпсін йоқ еттім, соң бір-екі дәне қой алып, қой түтті башладым. Оларын да йоқ еттім. Ақтем әфендінің азбарында чешіт түрлі өсімліклеріні раскетірмек мүмкіндір. Ахудут веджілек кібі емішлеріні соған, хыяр, хауч, картоп, патылджан веғабақыны. Аким бейінің бостанында атта язның қыраллары, қарпыз ве қауын кібі татлы-татлы лезетліклерді мевджуд. Біз Ақтем ағадан Шу эпосы шелеріні остүрмек қолай мы, йоқ мы деп сорасақ, мына бойле жевап алдық. Мен үйдемен капельный істеймен суғараман әгеротіні. Мында етіп суғармайман. Капелька неткемен, аназначені капитеті. Очень экономный. Да-да, ерішлерінден ғайры Ақтем бей қоянларыны да бақа. Білгеніміз кібі, Шу айванчықларының еті вүджудымыз үчін мал, қой ве башқа етлерден файдалыдыр. Кенді азбарында ве бостанында остырылген себзе ве мейвалар да бізге тек файда кетіре біле. Бөлі етіп, ос ве айлесінің вүджудыны сақлам тұтмақ үчін Ақтем бей Шу ішлерінен оқыраша екен. Екі бин 17 сенесі коммунары көйінде 6 соқақ қайт етілген еді. Екі бин 9 сенесі көй шурасында олған мәліматларға көре, көйде 45 ве 2 гектарда, 212 азбарда 607 күші яшай еді. Мында клуб, китапхане ве фаб бар. Шындылік ісе көйде қарарнен 600 адам яшай. Олардан дейірлікнен 30 қырым татар қорантасыдыр. Бізім небетікі қараманымыз Гүлсум Кенжалиевадыр. О, 1958 сенесі Өзбекистандағы Шахризабс жерінде дүнияға келген екен. Қысмет екенде башына язылған көз көреді. Ана шо ердедірде қысметіміз шо көйге келдік, шо ерде қалдық. Балалар, конечно, дарқадылар. Өзіміз Ақай апай яшаймыз шо көйде. Біз бек оғадарда қиынлық чекмедік. Ақайым үшке қырды. Мен үш бала тәрбиеледім. Екені 7 жасында еді, кішкенесі 2 жасында еді. Ана тәрбиеледім, оқыдылар. Зейнат бердік, евледік. Ана бүгінге шық көйде жасаймыз. 32 жылдан берле жасаймыз шық көйде. Гүлсум ханымның тамырлары Қарасу базардағы бақсам, весейтлердегі таймас көйлерінден екен. Ләкін Шу көйлерге қайтмақ, Гүлсум ханымға ве оның құрантасына қысмет олмады. Ләкін құрантаның қысметі тамам коммунары көйінде екен, деп түшіне Гүлсум ханым. Яқшы, қоншыларымыз яқшы, көйде де яқшы, қалқымыз яқшы, бірлік, қоншыларымыз ұрысы да татары да яқшымыз. Шүкір. Яманлық көрмеді. Коммунары көй сәкені Эльмира Усейінова 1951 сенесі Өзбекистанның Чуз деген шерінде доға. Қырымға қоранта 1989 сенесі келіп чыға. Мында да колхозда чылышып, күн көре екен.
базара қатынадық, әбірді күшкен әгарочықлар яптық. Япмаған адам, өгірендік әгарок япмаған. Оғым аз бар балабанжы, анда теплица қойдық. Теплицаны, помидорчығыны, редискачығыны саптық. Ой, түршілік өзбеклер айта еді. Яваш-яваш әуліжді көтерілдік. Аяқ қатырды. Балалар да осыды. Балалар өскенесі өздері башлады ішлемеге. 1989 сенесі ісі түркілеріні Өзбекистандан құлы башладылар. Эльмира ханым да өз айлесі іле оның ақайы қырым түркі олғаны үчін шу сүргінлікке оғратылған еді. Шу себепсі сүргінлікні Эльмира ханымның омыр арқадашы Нариман бей яқшы қатырламақта. Сразу сабышты апты, давай күтіңіз. Келе бастырымды. Ау, бандитлер. Сон бұланы сразу машинаға қойдым мен. Сон чүзға күтташлағын. О, чүзда 80 километр еді бізден. Сон саба мен қайттым. Үйге қайттым бұлан тақтан. Үйге келдім, Азбарға кредекті баратамызы яғында балабан қан тұра. Ойларын бау бұз нелер, бандитлер бірсіні өлдірді мұнда. О, учаскі ойын өлдірген екен бар. Өзбек учаскі ойды, өзбектер өлдірді. Бүгіне шыққанды да тосып, қанда күтес күтмейлер, бармайлар деп айтқан осы, о, уже ончын өлдірген оны. Баратаға келдім мен, бабам бар еді, да қалған еді анда, как қарауыл. Жоқ, бабамда көрінме, бір ерде көрінме. Үшері кірдім, кірсам, азбарымыз как елканы асата да игрушкалар асып, үйдегі шилер әпсі шарда. Бірдене бір пендере жоқ, лампшке жоқ, бір шитчік жоқ, халадыниклер да әпсі. Алғанын алды, алғанын сындырып-сындырып кеткен әпсін. Шаштым. Әуде тек Нариман бейінің бабасы қалған екен. Айдутлар тамам Нариман бейінің әуіне кірежекте, оның бабасы ісе сақланып, жанына құтарды. Соңыра Нариман бей бабасының ахвалыны сорап, ішке кетті. Іште де оңа чалышмаға бермеділер. Оның еріне адам қойып, оны арқадашы іле НКВД-нің қолына берділер. Қайтқанда үйінгенде ел кетеді бізің Азбарда. Салаттардан папырасы аттым, тоқтаңыз үйге кіріп шықайын бір. Кірек, көрек. Солдаттар жоқ демеді. Кірдік жері. Қалабалық солдат көрді епсіні. Алмалар бар еді, алмадан ұзып ашады олар. Мен кідежекте бір кладовка бар еді. Қой-мой баққан жер. Құшымызда кіріп келді де чапып сұрады. Өгіне мұннан башта келдім дедім де, сон ішке кіттім. Уақыт. Уақытта сон ақшы меселесін, заевым бар еді уақытта. Государсының заевым. Оны алдым, 5-6 бин кімш ақшы бар еді. Оны алдым. Шкаф бар емес, сарып, бір шиліге сарып, көмдім. О ақшыны сон, олар қадырған. Шкафты ағдарған, штапты иқтырған, да, шкафты үшілеріні қарыштырған, ермі шиіні қарыштырған. Кеп-кеп, ақшын үстіге ятқан шкаф, шүкен. Оны тапамады олар. Мұна сол солдатларынан кірген сон, оны алмас едім, да, мен? Оны алдым, тимен тапамаған. Вазиет шу эпосы инсанларыны, ішчілеріні Русия бойынжа дар қатты. Нариман бей ос арқадашы іле Воронеж шеріне туше.
Көйге қойды. Кесек бізім беклей енді. Жопуылар аш қойған, пішірген епім, кеже бір. Кроватлар, шынды пастеллер, яңы-яңы пастеллер. Бір күн яттық сабағы. Да, білмейік, аз бағды көрмедік. Ондан чықтық, чықсақ. От әбіле, қапын түбіне еді. Еп, су. Яңғыр яғаныңа бөлсе береді мәне мұнда деп өстік. Үйлер яқшы, яңы үйлер епсі. Балғарысқай, жапылға, уақытты. Чөрні зөм, соны ол арқардашымнан беребет отырдық. Лафеттік, сон бірдәне Азербайджанда келді, анда яшай екен. Мұнда яшы орынға, мұнда қарпыс піше едіп айтты. Бізге қарпыс керекмейді. Соңыра ісі Воронеж шерінден Нариман бей достынен Қырымға ел ала. О вақыт оның рефиқасы Эльмира ханым балалары еле Өзбекистанда яшай еді. Айле башы ісі өз қорандасыны ватанға жағырды. Телефон ек, телефон епсі кабіліні, заказ, беклемек керек, бұлаға звонк япмақ керек. Ер күні қатнадық телефонға. Языламыз. Связь жоқ. Сон тұтылды бір кере, связь шықты. Мұна лаф еттім. Ода енді түшінеді. Йоқ, жойылдым да мен. Сон айттым, мен Қырымда. О, насыл бағдың сен анда? Не вақт еті бағдың дейді. Шай-шай. Сон апайымда үшінде бір 5-6 күнде соң келді. Бұтын Қырым көйлеріні юрып доланып, Векамунары көйіне насыл етіп келгенлеріні, шуқой еле бағылған икте соратларыны да Нариман аға бөйле тариф еті. Калининді да. Біз колхоз сетіріміз Калинин. Мұндай берді. Сон екіміз келдік, мұнда электричкені отырып, Белый домға кірдік районы. О, председателге звонит қылды, председател автобусы берді. Автобусы кетірді мұнда. Көреміз, йолар йолға, уақытлары яқшы депсі, ем ешілік, о, даканса. Агаутлар, епсі бар, полелар. Яқшы бегендік. Анда сон обжитке елештірді, 2-3 ай обжитті олды. Мынашу Ферхана қалабалығында чоқ жан вефат еткен еді. Әр бір милетінің өз керчегі, өз ноқтайы назары ола тұрған. Шу вақытлары Өзбекистанда өзбеклерден ғайры қырым татарлар, руслар ве украинлер, кореялылар ве түркілер, веда чоқ башқа милет векілері яшай еді. Амма шу вақайдан сон чоқ ұсы турк әйлелері Өзбекистандан башқа мемлекетлерге көчмек мечбур олдылар. 1944 сенесі олып кечкен Қырым татар халқының сүргінлігіні козы көне кедірсек, бұ чоқ инсанларының жанына алып кеткен сүргінлік те себепсіз олған еді. Ләкін тамам шу, бұтын Қырым татар халқы үшін матем кібі сайланған күні 18 майыста дөнеға келген ве коммунары көнді яшыған Үйіп Қарбаба Минаев яшамақта. О, да шиыр айтмады. Онда шиыр, сүргін-мүргін деген. Жаңа шоғы Қырымнан шықты, анам бізді неметті. Көбәте де Қырымда яқшы еді. Ол бұл ана қазақ болып шайтты деп. Қиналды ғанды Өзбекстанда. Еді баламен, ана бек қиналды рәметті. Бабам қаш жылда сүн келді. Шындылық Қартбаба көйде яшап, сәдей көй ішлерінен оғыраша, радылықны Қартбаба чобанлықта тапты.
бойырды ашаған асын, піші мені зәлімәсі етпесең болмай. Үйде отырғанымның пайдасы жоқ. Табетті сықылып отырды, ана тірен жауын жауды, шөлге шықмадым. Бұттым күз сықылып отырдым. Асы саат кетпей. Жатаман тұраман, жатаман тұраман. Ана енді бүгін Абет кеше келерім келдім. Енді Абет өсінді ап шықарманды отырайым. Мына бойлі. Назарымызны дүлбер манзараларынен оқшаған ерде біздің ватандашларымыз яшай. Олар ағыр күнлер көрген олсаларда, ос ватанындан, туған топрақларындан вазгечмей, мында яны аят құрдылар, евленділер, ве бала чағаға тілімізні ве ұрф әдетлерімізні ашылап, остырдылер. Ғұрурланам милетімнен, иқылса да тұрған халқ, ос жанынен, ос елінен, мекеніні, Құрған халқ. Бүгін ісі тарих іздері программасы тамам бол берекетлі Құрман районының коммунары көйі ақында тариф етті. Егер де сіз ос көйіңіз, еді шеріңіздің кечмұшы, веземаневи аяты или пайлашмаға істесеніз, бізге мұраджат әте білесіңіз.